Қытайдың Шаньдунь провинциясындағы мұнай құбырының жарылысынан қаза тапқандар саны 52 адамға жетті. Дағы 136-сы ауруханада жатыр. Бұған дейін 44 тұрғынның құрбан болғаны туралы хабар тараған еді. Естеріңізге сала кетейік, қайғылы оқиға Циндао қаласының маңында болды. Жарылысқа құбырдан төгілген мұнай қалдығы себеп. 3000 шаршы метрден астам аумақ ластанды. Жұмысшылар қалдықты кетіруге кіріскенде өрт шығып, оның арты жойқын жарылысқа ұласқан. Әлі күнге дейін 11 адам табылған жоқ. Оларды іздеу жалғасуда.